Ondan keyin 7-si, 8-si val yatama. Jetim ballardı jarlıqau jaqsamal ol deydi. Jetim ballar. Ağırlar, bul jayında hadis bar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi bar. Kim, kimde kim jetimdi, ya, jarlıqaytın bolsa men ol kismen jannatta mınanday körşü bolam dep ek sawsağın körsetti Rasulullah. Mına ek sawsaq arasında eş qanda niye joq. Ya? Osılay körşü bolam degen kimde kim jetimning basını sipaytın bolsa dedi. Yani ulamalar aytadı jetimin basın sipa degen onu ıstabal basın sipa jibere salu emes deydi. Ya barıp jılatıp onu. Qaytarat ar qaysın basın ıstab jürmeu kerek emes ol. Ol jerdegi aytqısı kelip aytqanı olarga qayrımdılık, meyrimdik tanıtu. Onsız da akesi jok. Sonda ömirdin qiyinçılığın körüp kelatqan ballarga kişine köngülün aulau. Jazdın kündere köngül aulaytın jerdegi alıp baru. Ya özün balana qanday kiyim alıp bersen olar da kiyindirip bireun bolsa da ekeun bolsa da. Kıstın günleri köngülüp köterletin sonda yerlerge şanğa tepkizip degen sekilde kan çatırga alıp barınız. Allah Tala son aytıp atır. Jetimdergi jarılqağan jaqsılık dep son aytındar dedi. Allah'ın alındağı derecesi öte joğarğa maldar mıların bär. Jetim ballar. Bağırlar bu öte ayansı jağday. Biz jalpı tekti halkız. Bizim Kazak halkında jesirler jetimder degen bolmağan tarihta. Көп деген тарихта дерек көздерін қарап келе жатырмын, әлі онда кездестіргенім жоқ. Біз қазақ халқында онда жетімдер жоқ. Шынымен әкесі қайтыс болса, оны өзінің қайнысымен некелестіретін болған, бала тентіріп кетпесін басқа жаққа қарай. Жетім болып кетпесін деп, оны қалай айтады қазақша? Амингерлік. Амингерлік деп айтады, өзі әдемі ат қойылған. Сонда амингерлік жолымен, басқа жолымен жесір қып қаңғытпаған, сол баланы жетім қып қаңғытпаған. Осылай қазақ халқында санымыз көбейіп, осындай тек торпақпыз біздер. Бірақ өз қолымыз, өз аузымызға жеткен заманда, иә? Алланың осындай бір кеңшілік заманына жеткен кезде біздер алдыңғы ата-бабаларымыз істеген амалды одан армен қарай іске асыруымыз керек бауырлар. Ол жетімді жылату жақсы нәрсе емес. Қазақта сөз бар. Жетім жыласа, жер жылайды дейді. Жесір жыласа, ел жылайды. Жылатқан жақсы емес. Сол жетім қанаға барып тұрайық бауырлар. Барған кезде жүрегің елжірейді. Жүрегің. Барған кезде балаларың бәрі сені қоршап алып, сіз менің әкем емессіз ба? Мен әкемсіз ғой деп аяғыңды құшақтаған кезде жүрегің ауырады. Сол жетімдердің қайырымдылық жасап бауырлар, оларға жақсы сөзімізді айтып, бұл жалған өмір қысқа өмір. Кішкене болса да соған мейірімділікті беретін болсақ, Алла Тағала соны айтты. Үлкен жақсы амал осы деді. Жақсылықты осын айтсаңдар болады деді. Пайғамбарым саллаллаһу алейхи ва саллям сол бір сапардан Мединеге келгенде бір топ балаларын ойнап жатқандарын көрді. Бір кішкентай қыз бала бөлектеніп балалармен ойнамай отыр. Расулла жанына барды, жаңа қызға сәлем беріп атын сұрады, иә? Сол кезде не үшін ойнамай жатқанын сұрады Расулла. Бала тілімен сөйлесетін Расулла сөйтіп. Балалармен бала болып кететін пайғамбар. Сол кезде жаңа кішкене қыздың айтқаны мен ойнамаймын деді. Не үшін ойнамайсың десе, менің әке-шешем жоқ, бауырларым жоқ. Сол үшін ойнағым келмейді деді. Ал мына ойнап жатқан балалардың әке-шешесі бар, бауырлары бар. Олар ойнаса ойнай берсін деп, бала ренжіген ойнайды. Сол кезде пайғамбарым айтқан сөзі: "Мен саған әке болсам, Айшаны танисың ба?" деді. "Айша саған анаң болса" деді. "Фатиманы танисың ба? Фатима сенің бауырың болса қалайсың ба?" деді. Жаңа қыз өзі қалайын деді. Міне мен сенің әкеңмін, Айша сенің анаң, Фатима сенің бауырың бүгіннен бастап деді. Сол кезде жаңа қыз қуанып ойнап жүріп пайғамбар қайта-қайта қарады деді. Пайғамбар сөзіне қарап сыртына қарап отырды. Міне пайғамбар осылай балалардың көңілін аулап барып үйіне кететін. Міне біздер Мұхаммедия үмбеті болғаннан кейін бауырлар, біздерде осындай мейірімділік болу керек. Мейірімділік. Құдай басқа самасын. Себебі ертең білмейміз алдымызда не күтіп тұрғанын. Біздің де балаларымыз жетім болып қалуына ешкім кепілдік бермейді. Құдай басқа салмасын. Сол үшін сондай күн келмей тұрған кезде біз де ондай басына іс түскен адамдармен бөлісіп, оларға көңіліне шаттық сыйлайтын болсақ, Алла Тағала соны айтты: "Жетімдерді жарылқандар жақсы амал деп соны айтсаңдар болады" деді.